Алматыдағы нөмірі 7-ші жалпы білім беретін мектептің оқушылары далада дәріс алып келуде. 4 жылдан бері бастау сынып оқушыларына дене шынықтыру сабағы тек сыртта өткізіледі. Ал қара күзден бастап ата-ана мен баланың уайымы арта түседі. Бұл бассыздыққа қаншалықты төзуге тура келетініне білім басқармасындағылар жауап берді. Келесі сюжеттен білсек. Біздің бірінші сыныпқа баратын балаларымыз спортпен айналыспайды. Мектеп бөлмесіне қамалып, дойбы, шашки, шахмат ойнаудан ары аса алмай отыр. Себебі спортзал апатты деп табылғаннан бері кіші балаларды үлкен залға кіргізбейді. Күн суытқанда жағдайымыз не болатынын білмеймін. 2015 жылы бұл мектептің спортзал мамандар апатты деп тауып, есігіне құлып салған. Ата-аналардың айтуынша, содан бері бастауыш сыныптың балалары күн суықта сыртқа шықпай, дене шынықтыру сабағы мектептің бір бөлмесінде өткізеді екен. Мектеп оқушылары дене шынықтыру сабағын өткізуге тиіс бұл спортзалдың төбесі қақырап, құлаудың аз алдында тұр. Осының кесірінен 4 жыл бойы балалар мектеп ауласында шынығып жүр. Ал мектеп директорының оқушы жөніндегі орынбасары бұл мәселені жоққа шығарып отыр. Мектептегі 1300 баланың барлығы да дене шынықтыру сабағын спортзалда өтуде деп сендіргісі келді. Бір спортзалға 2 ауысымда сабақ кестесі жүйелі түрде жасалған сабақ кестесімен балаларымыз сабақ өтіп жатыр. Дене шынықтыру сабағы барлық сыныптарда жүргізіледі. Ал үлкен спортзалдың аты болмаса мұндағы жағдайда мәз емес. Қыздар киім ауыстыратын бөлменің есігі сынған, ішінен жабылмайды. Ұл балалар бөлмесінде есік те жоқ. Позади вас же дырка стоит. Почему вы ее нам не показываете? Господи, смотрите. Медеу аудандық білім бөлімінің басшысы бұл мәселелердің барлығы келер жылы шешімін табады дейді. Биыл құжаттардың барлығы реттеліп, келесі жылдың республикалық бюджетіне енгізіліпті. Осы мектептің ремонты 2020 жылдың республикалық бюджетіне енді. 1 миллиард 200 миллион теңгеменен теңгеге енді осы 2020 жыл басталса конкурс жарияланады. Сөйтіп ұтып алған компания осы мектепті жөндейтін болады. Ал келесі жылы жөнде жұмыстары толығымен аяқталғанға дейін оқушылардың тар кабинетте сабаққа қатыса тұруларына тура келеді. Қуан Нұрақын, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы.